Күні кеше Алматыда Шамшы Қалдаяқовты еске алу кеші өтті. Бірақ бұл кешке тек таңдаулы зиялылар келген еді. Жабық түрде өткен кеште қазақ композиторының әндер жинағының тұсаукесері болып өтті. Онда Жамбыл атындағы филармония мен Абай атындағы опера және балет театрының солистері ән шырқады. Бұл шара жайлы толығырақ келесі сюжетте. Биыл ел қадір тұтқан Шамшы Қалдаяқовтың туғанына 88 жыл. Осыған Алматы жұртшылығы атақты сазгердің әндері шырқалған концертке жиналып, нар тұлғаға құрмет көрсетті. Бұл кеште қазақ композиторының хитке айналған туындылары орындалды. Жабық кеште жаңа ән жинақтың тұсаукесері болып өтті. Оған көктемде Шәмші Қалдаяқовтың құрметіне ұйымдастырылған концертте орындалған туындылар еніпті. Шараны ұйымдастырушылардың бірі қазақ вальсы падишасының ұлы дирижер Мұхтар Қалдаяқов. Сегодня у нас большой праздник. Бүгін Шәмші Қалдаяқов әндері жинақталған дисктің тұсаукесеріне орай жиналып отырмыз. Биылғы жылы 7 сәуір күні Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбектің қолдауымен концерт өткізілген болатын. Сол жанды дауыстағы концерт әндері дискке жазылып жарық көргеніне қуаныштымыз. Нашим первым проектом явился. Біздің бұл бірінші жобамыз. Қазақтың ұлы композиторы Шәмші Қалдаяқовтың шығармалары жинақталған компакт-диск шығаруымызға орай осындай кеш өткізуге бел будық. Сахнада Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры мен Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясының солистері ән шырқады. Ұйымдастырушыларға көптеген рахмет. Атамыздың әнін биік деңгейге осылай көтеріп атқанына, қолдау көрсетіп атқанына. Аталған кеште тек отандық өнерпаздар ғана өнер көрсеткен жоқ. Мәселен, мына конголық Джамбо-Джамбо тобы Шәмші атамыздың Мойынқұм әнін орындады. Бізді осы шараға Мұхтар мырза шақырды. Бүгін Шәмші Қалдаяқовтың Мойынқұм әніне микс жасап, соны көрермендерге ұсынамыз. Ән өте көңілді, ересектер мен жастарға да ұнайды деген үміттеміз. Тамызда өткен тамаша кеш шаһар жұртына ұнады. Гүлайнақ Сұңқар, Азамат Мадияр, хедлайнер.